Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Байланысты мен Казбек және достар, бүгін біз Brawl Stars ойнайтын боламыз. Яса Brawl Stars көптен бері шықпады. Кешірім өтінемін. Менде қазір соңғы кезде интернет вообще қуып жүр. Білмеймін не екен. Сол үшін давайте ойнайық. Бүгін біз достар, бүгінгі біздің режим достар, крыса режимі. Короче, достар, менде мына мына нені қосқан үшін, запись қосқан үшін менде қатуы мүмкін шамалы ойын. Егер қатып жатса, ренжімеңіздер. Бұл менің кінәм емес. Мына запись қосқандықтан, егер мен запись қосып болсам, сізге видеоны көрсете алмаймын. Тек көз біреу қарап отыр. Өйстіп көрсетіп көрсетемін, крыса, крысалық. Крыса барлығы біледі, крыса. Көз кесе салып жіберді. Сен Макс кетті. Блин! Блин! Өлдім, достар, өлдім, өлдім. Жан жақтан жестко атқан ғой, ё-моё, болмайды ғой, достар. Вообще күліп жүр ғой, қуанып жүр ғой. Әдейі істейді ғой, әдейі, әдейі істейді ғой. Әдейі екі жақтан қоршап, әдейі. Мен тек өлтіруге келіп жүр тек. Блин, мына запись қосқан қатыртқан еді. Басқа бірдеме жазу керек, достар. Мынау айтсақ жаман қатырады ойынды. Ойын жаман қатады. Мынаны кестім мен. Ой, қайда кеттім мен? Мобайлдан кестім, не жаман қатады ойын. Ана ешке тиіспеймін. Өйткені бұл жақта Шелли бәле жүр. Ана жоқ, Шелли маған келіп бағанасы. Мен аяш салып қашып кетемін. Бұл жақта атам былай. Ана енді қашпайды. Ей, қашсай, мен қатасын. Қайтса, мен қатасын. Мен қатасын. Мен қатасын. Мына жаққа қатасын. Болды. Төрт банка рукада. Ясы мен көп сөйлемеймін. Өйткені бұл жерде ойнағандықтан көп сөйлей алмаймын, достар. Кешіріңіз, егер көп сөйлемей жатсам, мен ойында көп сөйлей бермеймін. Бұл крыса режимде крыса алу керек, крыса алу керек, крыса былай тығыламыз. Тығыламыз, тығыламыз. Астана мен қорқытты, өткен ана ана жақтан өткен жақтан келе жатыр. Бір жағынан сол мен қалса, мен мына жақтан өлтіремін, қараңыздар. Хе-хе-хе, қараңыздар. Ей, тупой косой. Косойланба. Блин, блин, блин. Білесе өлдім, достар. Уф, болды. Болды, достар, осы жеңіп кетесіздер ғой. Көрдіңдер, достар, қандай крысалық. Крысалық жүресіздер де. Ол жерде екі, короче, соңғы жағынан екеуі төбелеседі. Үш адам, үш адам болып қалғансыз, и соңғы жағынан екеуі төбелеседі. Сен крысалық отырасың, и ана екеуі төбелесіп жатқанда, короче, біреу жеңеді ғой. И бірақ екінші қыз аз болады, сол кезде сен жайлап шығасың да, дық болды, көрдіңдер, достар. Крысалық. Осы үшін бұл видеоның атын білмеймін, крыса режимі деп қоямын ба? Аса видео ұзақ болмайды, 5 минуттан аспайды видео. Кешірім өтінемін. Блин, мынау телефон, мына записьте адам телефон лагать етіп қалсын. Басқа басқа жазу керек, достар. Мобизин ба или ду рекордер. Жаңа Максты мен өлтір ғой. Кегімді алуым керек бүгін. Айналамыз, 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 айна. Неге банк алып кетейік? Ой, все, мен косяк қалдым вроде. Сейчас, блин, осы өздерім. Болды. Асыға Рико алсам, Рико үлгермейді секілді менің ойымша. Рикоға барып үлгермеймін деп. Ем айтқан. Дауыс бітір екен. Қазір қазақ дауыс шығып тұр. Былай атайықшы, ешкім жоқ. Ешкім болмау керек. Ой, сегіз адам ба? Жеті адам ба? Ой, күтіп отырсың онда. Ой, так, опа, жаман жаман өлтіріп жатыр. Қалса, сегіз еді, уже бес қой. Адамдар жаман қырып жатыр ғой. Так, мында ящик тұр. Ата ящик. Ой, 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 қорқытты мені, Рико қорқытты, Рико қорқытты. Оны ешкім қорқытты, точно. Так, мына Рико жүр вроде. Осыны атамыз. болған жоқ, мен оған ешкім тиген жоқ. Так, Дэрил. А, я Дэрил. Опа, Рико, Рико брат келатыр. Рико брат мен көрмеген. Опа, мына жақтан Бул келатыр. Бул өледі қазір. Смерть, Бул өледі. Бул Дэрил мына жаққа жақындайды. А, жоқ. Осы кезде өлтіру керек, достар. Осы кезде өлтіру керек, өлтіру керек осы. Сол өлемін мен. Осы жеңіп кетсем де, мә, онда эпический болады ғой. Короче, міне осындай осындай видео, достар. Крысалар режимі. Сіздер осындай крыса режимі ойнап көріңіздер, қызық. Бірақ крыса режим деп қоямын, өзінше крыса режим негізі жоқ қой. Просто бірақ өзің істей аласың любой режимде. Любой режимде не істей аласың ғой. Дружеская игра. В общем, достар, видеоны сол лайк және подписка ұмытпаңдар, достар. Кәшесімен бірге болған мен, Казбравл. Давайте, пока, сау болыңдар.